Қазақстан мен Швейцария арасындағы дипломатиялық қатынастар тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдарынан бастау алады. Қазақстанның Швейцарияға экспорттайтын өнімдерінің 70%-ын мұнай өнімдері құрайды. Өз кезегінде Швейцария фармацевтикалық өнімдер, сағаттар мен машиналарды экспорттайды. Швейцария 2015 жылдың сәуір айында Батыс Еуропадағы алғашқы елдердің бірі болып, Астанада өтетін Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне қатысуды ресми түрде растады. 2003 жылдың 19-21 қаңтарында Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Швейцария конфедерациясына жасаған алғашқы ресми сапары болды. Осы сапар екі ел ынтымақтастығының 10 жылдығын қорытындылап, қарым-қатынастарды дамытудың жаңа сапалы кезеңіне серпін берді. Good to see you. How are you? Ассаламу алейкум, Ерші Мырза. Аслам Нателернасына сұхбат беруге келіскеніңізге рахмет. Pleasure. Pleasure, please. If I may invite you perhaps to take a seat. Швейцария елі өте дамыған ел. Осы дүние жүзінің 10 дамыған елінің арасына кіреді. Сол елмен біз қазір қарым-қатынасты құрып жатырмыз. Қалай ойлайсыз, біздің қарым-қатынасымыз қандай деңгейде екен? Соған баға берсеңіз. Well, you certainly know that. Аталмыш жылдың маусым айының бірінші жұлдызында екі елдің дипломатиялық қатынасының құрылғанына 25 жыл толады. Бұл Швейцария елінің Қазақстан тәуелсіз мемлекет болып құрылған кезінен бастап бірге келе жатқандығын көрсетеді. Біздің елдеріміздің арасындағы орнаған сәтті қарым-қатынастың мысалдары өте көп. Үкіметтік деңгейге келсек, 2010 жылдан бері екі ел дүниежүзілік банк және халықаралық валюта қоры шеңберіндегі сайлаушы топтың мүшелері болып табылады. Сондықтан біздің қаржы министрлеріміз және ұлттық банктеріміз тұрақты тәжірибе алмасып тұрады. Мысалы, Швейцария денсаулық сақтау, жас қауымды жұмыспен қамту және энергиялық тиімділікке бағытталған дүниежүзілік банктің бірнеше маңызды жобаларын әрқашан қолдап келді. Екі жақтың сауда және экономикалық қарым-қатынасының тиімді дамуына мүмкіндік беру мақсатында тұрақты бірлескен экономикалық комиссия кездесулері болып тұрады. 40-тан астам швейцариялық компаниялар Қазақстанда жұмыс істейді. Оның 90%-ы индустриялық және агроөңдеу салаларында жұмыс атқарады. Сондай-ақ, Швейцарияның жыл сайын басты шетелдік инвесторлар үштігіне кіретіндігін және осы елдің халқын мыңдаған жұмыс орнымен қамтамасыз етіп отырғандығын бәрі біле бермейді. We are securing thousands of jobs here in Kazakhstan. Құрметті Елші Мырза, Швейцария елінің экономикасы өте дамыған. Таза алтынның 2/3 бөлігі Швейцарияда жасалады екен. Енді ойлаймын, осындай шикізаты жоқ ел, дамыған экономикасы бар. Қалай ойлайсыз, біз қандай салаларда біздің екі елдің экономикасын дамытуымыз керек? Қандай біздің екі елдің арасында сауда болу керек? Соны айтып кетсеңіз. Of course, addressed quite a number of issues and Швейцария Қазақстанның маңызды сауда серіктесі. Ұлттық статистика агенттігіне сүйенсек, өткен жылғы Қазақстанның Швейцарияға экспорты шамамен 2,7 миллиард ақш долларын құраған. Осылайша Швейцария Нидерландыдан кейінгі 5-ші орында тұр. Экспорт тауарының көп бөлігін қазбалы отын, әсіресе жанармай өнімдер құрайды және ол барлық экспорт құнының 70%-ын құрайды. Содан соң қымбат бағалы металдар, әсіресе алтын және күміс келеді. Швейцарияның Қазақстанға шығаратын экспортына келсек, оның шамамен 1/3 бөлігін фармацевтикалық өнімдер, сағаттар және машиналар құрайды. Бұл өнімдердің жалпы құны өткен жылы 110 миллион ақш долларын құрады. Яғни, статистика агенттігіне сәйкес, Қазақстанның барлық импортының 0,4%-ын құраған. Әрине, Қазақстанда орын алған экономикалық қиындықтардың және теңгенің девальвациясының нәтижесінде 2015 жылдан бері біздің Қазақстанға жасаған экспортымыздың көлемі төмендеді. Алайда осы жылы оны қайта жандандыруға тырысамыз. Of Kazakhstan but would also be beneficial for the environment of Kazakhstan. Құрметті Елші Мырза, сіз бағана жауаптарыңызды айтып кеттіңіз. Біз сіздің Швейцарияның кәсіпкерлері біздің елде 1,000-дай жұмыс орындар ашты деп. Сол сияқты қандай жобаларды сіз айтып кете аласыз?
Швейцарияның қандай бизнес жобалары біздің Қазақстанда істейді? There are of course if you talk about Бұл жылғы ең маңызды жобаларымыздың бірі. Сөзсіз Астана қаласында өтетін Экспо 2017 көрмесі. Бұл өз кезегінде біздің екіжақты қарым-қатынасымызды нығайта түседі және бір жаман нақты екіжақты жобаларымыздың іске асуын алып келеді. Мысалы, осыдан бірнеше апта бұрын біздің елшілік Швейцарияға энергетика саласы бойынша ғылыми әдістемелік тур ұйымдастырды. Бір апта ішінде Қазақстанның 5 университеттерінің ғалымдарынан құралған делегация швейцариялық бірнеше ғылыми зерттеу институттарға және техникалық ғимараттарға барды. Сол арқылы энергетика саласындағы инновацияларды талқылау және нақты ынтымақтастық жобаларды іздеу мақсатында швейцариялық зерттеушілермен жеке меншік сектор өнімдерімен кездесу мүмкіндігіне ие болды. Экспо 2017 көрмесін орай Қазақстанмен бірлесе дайындап отырған тағы бір жобамыз су ресурстары жөніндегі конференция. Қауым арасындағы түрлі қажеттіліктер тепе-теңдігін сақтай отырып және трансшекаралық су ағындарын басқару саласында көрші мемлекеттермен ынтымақтаса отырып Швейцария су ресурстарын басқару саласында мол тәжірибеге ие. 20 жылдан астам уақыт бойы біз Орталық Азиядағы су ресурстарына қатысты жобаларды белсенді түрде қолдап келеміз және су ресурстарын басқару үшін аймақтық құрылымдарды нығайту аймақтық ынтымақтастықтың тиімді инструменті екеніне сенеміз. Су ресурсына қатысты мәселелер бойынша тұрақты диалог платформасын құру мақсатында Орталық Азия елдерінің жоғары лауазымды өкілдерін шақыру. Regional management of water. Құрметті елші мырза, биыл біз Экспо көрмесін өткіземіз. Сол Экспо көрмесіне сіздің ел қатысады. Сондай көрмелер біздің елге қандай пайда келеді? Соны сол туралы айтып кетсеңіз. Yes, Экспо. Yeah, біз Экспо 2017 көрмесіне қызықты, тартымды және интерактивті тұрақты көрермен адамдардың энергиямен күнделікті қатынасын зерттеуге негізделген ұлттық павильон құрастырамыз. Павильонда Швейцария үкіметі Қазақстанда белсенді қызмет атқаратын бірнеше инновациялық швейцариялық компаниялармен бірлесе басқарды. Қазақстандық және швейцариялық 50 шақты жастар келушілерді қарсы алуға және таныстыруға жауапты болады. Арнайы элемент ретінде көрме кезінде павильонда Swin Snacks деп аталатын лаборатория болады. Ол Қазақстан мен Швейцарияның сарапшылары, ғалымдар және кәсіпкерлері ғылым, білім және инновация салалары бойынша өз пікірлерімен алмасу үшін панельді пікірталастар, семинарлар және желілік шаралар үшін кеңістікпен қамтамасыз етеді. Swin Snacks швейцариялық ғылым және инновацияға мүдделі тараптардың күш-жігерлерін қолдау үшін жасалған швейцариялық бастама. Экспо 2017 көрмесі кезінде Астана әлемнің ең инновацияланған қалаларында құралған топқа кіреді. Мен осы бастаманың арқасында біздің зерттеушілер мен кәсіпкерлердің арасында ұзақ екіжақты серіктестік орнайтынына сенемін. Құрметті елші мырза, жаңа сіз айтып кеттіңіз, өте жақсы шаңғы тебесіз, Чымбұлақта болдыңыз деп. Сол сияқты бүгін биыл осы Қазақстанда үлкен сондай универсиада өтті. Соған қандай баға бересіз? Сонда қандай нәтиже болды сол универсиада өткізгеннен? I had the privilege to be Мен универсиаданың ашылу салтанатына қатысу мүмкіндігіне ие болдым және әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған көптеген жас атлеттер секілді осы үлкен шарадан ғажап әсер алдым. Ол өз кезегінде Қазақстанның тарихын, мәдени алуан түрлілігін шебер көрсете білді. Сонымен қатар, мен бірнеше жарысты көрдім және біздің елшілік швейцариялық атлеттер құрметіне швейцариялық кеш ұйымдастырды. Барлығы спорт құрылымдарының сапасына, шаралардың керемет ұйымдастырылуына, әсіресе елдің озық қонақжайлылығына және көптеген еріктілердің құлшынысына ризалығын білдірді. Мен өз тарапымнан және швейцариялық делегация атынан өз елдерінің үздік елшілері бола білген еріктілерге ризашылығымды білдіргім келеді. Швейцария Қазақстанның универсиаданы ұйымдастыруын үлкен назармен бақылады. Себебі 4 жылдан соң қыстық универсиаданы бізде ұйымдастырамыз. Халықаралық студенттік спорт федерациясын Люцерн қаласында қарсы алатын боламыз. In Алматы. Құрметті елші мырза, өзіңіз білесіз, елбасымыз халыққа үшінші жаңғырту жолдауын жариялады. Сол туралы пікіріңізді айтып кетсеңіз. Yes, I would say Kazakhstan has
Қазақстан тәуелсіз ел ретінде қысқа ғана тарихында айтарлықтай жетістікке жетті. Сіз Астана қаласына қарап отырып, Қазақстанның өте аз уақыт ішінде таңғаларлық жетістікке жеткенін көре аласыз. Бұл жетістіктер тек экономикалық инфрақұрылым шеңберінен асқанымен саясат саласындағы, атап айтқанда, демократияландыру процесі және әлеуметтік саладағы оның ішінде денсаулық және білім біршама жетістіктерді қамтиды. Алайда ең үлкен жетістік түрлі этностық және діни қауымдар арасындағы төзімділік пен бейбітшілікті дамыту болып табылатыны сөзсіз. Бейбітшіліксіз және тұрақтылықсыз Қазақстан қазіргі таңдағы елдей бола алмайтын еді. 2050 жылға дейін әлемнің 30 дамыған елдеріне кіру әрине өте өр мақсат. Мысалы, Сингапур және Оңтүстік Корея мемлекеттерін алсақ, бұл екі ел оны іс жүзінде дәлелдеді және әрдайым еліктеу үлгісі ретінде аталады. Оларды табысқа жеткізген не? Олар қажетті экономикалық, қаржылық және коммуникация, яғни берік инфрақұрылымдарын дамытты. Бірақ сарапшылар жоғарыдағы аталған елдер берік инфрақұрылыммен бірге қажетті жеңіл инфрақұрылымды да дамыта білді. Жеңіл инфрақұрылымға біз білімді, тиімді және айқын басқаруды, заңның ұлықтылығын, әлеуметтік бейбітшілікті тағы басқаны жатқыза аламыз. Өткен жылдың тамыз айында Қазақстанға келген кезімде мен Астана қаласында өткен дамушы нарықтар форумы ұйымдастырған кездесуге қатысу мүмкіндігіне ие болдым. Онда танымал халықаралық сарапшылар Орталық Азияның әлеуеті туралы жүргізген таңдауларының нәтижелерімен таныстырды. Егер сарапшылардың қорытынды сөздерін оқысаңыз, олардың алдағы қадамдарға қатысты ұсыныстары әсіресе жеңіл инфрақұрылымға негізделгенін көресіз. Олар сыбайлас жемқорлықпен күрес, заңның ұлықтығын күшейту және институттарды күшейту, тағы да басқа. Президенттің жаңғырту туралы сөзі менің ойымша дамуға бағытталған маңыздылық шарттарды қозғайды. Құрметті елшімізді, екі елдің арасындағы қарым-қатынасына 25 жыл толды. Біздің тәуелсіздігімізде де жуырда 16 жылы 25 жыл толды. Сол төңірде біздің телекөрермендерге тілегіңіз болса айтып кетсеңіз. Most glad to do so and I would like to express of all of my heart. Қазақстанның өздерінің бай мәдени мұрасын сақтай отырып, демократизациялау мен модернизациялауға жету жолында сәтті өркендеуін тілейміз. Сондай-ақ, Наурыз мерекесі қарсаңында сіздерге бақыт, өркендеу мен тыныштық тілеймін. Let me therefore also say and try to say correctly. Наурыз құтты болсын. Ұлыс оң болсын. Ақ мол болсын. Құрметті елшімізді, алтын уақытыңызды бөліп, өте маңызды жауап бердіңіз біздің сұрақтарымызға. Сізге көптен көп рахмет, жұмысыңыз жемісті болсын, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Сау болыңыз.